ағылшын жазушысы Оскар Уайлд қыз баланың ең бірінші парызы ине мен жіптің парқын білу, ал екінші парызының не екені әлі күнге дейін құпия деген екен. Менің пайымдауымша, қыздардың екінші парызы дәмді ас дайындау болса керек. Дұрыс айтасыз, Қарақат ханым. Мен сіздің ойыңызбен келісем. Бүгін біздің студияға Аймили есімді кішкентай қонағымыз келіп тұр. Екеуін де жақсы меңгерген. Қонағымызбен таныспас бұрын мен болашақ журналист болуды армандайтын Абылай Болатовпен таныстырғым келіп тұр. Рахмет, Қарақат ханым. Ал, қош келдіңіздер. Амели анасымен бірге келген екен. Ал, Амели, не дайындаймыз? Мен қазір сөзге пончик дайындам. Тәтті пончик. Ол қалай дайындалады? Бізге 500 грамм ұн керек, 2 жұмыртқа керек, және қойтылған сүт керек. Ал онда бастайық, анаң көмектеседі ғой. Мен қазір жұмыртқаны жарамын. Жақсы. Жұмыртқаны жарып алдық. Құрметті көрермендер, сіздер де мұқият Амелидің рецептін жазып отырыңыздар. Ал Саманта ханым, Амелидің осы асханаға, аспаздық өнерге әуестігі неше жастан бастап байқалды? Жалпы өзіңіз үйретесіз бе, әлде қалай? Жалпы Амелидің қызығушылығы осы аспазханаға 5 жасынан басталды. Біз енді қазақ қыз ғой, бізде қонақ келеді көп деген, атамыз бар, әжеміз бар, балалар бауырсақ қатты жақсы көреді. Сосын жаңа бірінші рет пончик жасап көрген, сол менің үш баламның анасы, олардың бәрі бауырсақ жақсы көреді. Бұл жаңағы сгущенкадан жасалатын болғасын, қойтылған сүттен тәттірек болып келеді. Соған Амели қызығып, содан бастап. Яғни өзіңіз балаңызды баулып үйреттіңіз, е? Жақсы. Ал мінекі 2 жұмыртқаны жардық, оны осылай сұйылтып алдық, айналдырып енді? Енді жұмыртқаға қойтылған сүтті қосамыз. Жақсы. Барша балалардың жақсы көретін қойтылған сүт. Сгущенка. Енді біз миксермен алыстырамыз. Да. Да. Енді мен қамыр көтергішті қосамын. Содан кейін үнді қосамыз. Амели, сен тамақты қанша жасыңнан бастап үйрендің? 5 жасынан. Қазір нешедесің? Мен қазір 6-дамын. Яғни, өте ерте бастаған екенсің, өте жақсы, өте тамаша. Тағы қолыңнан не келеді? Тағы қолымдан... Тәтті бәліш біледі екенсің, және? Және сосиска тесті. Иә, сосын? Сосын медовый торт. Бал торты, яғни, иә? Иә. Қонақ келгенде дастарханның тәттісінің барлығысын сатып алмайсыңдар. Өздерің, анаң екеуің бірге жасап дайындайсыңдар, солай ма? Иә. Бәрекелді. Қандай тамаша өнер қыз баланы осылай жастайынан баулыған деген керемет қой. Иә. Енді мен қолымен ауыстырамын. Қамыр жасаймын. Қамыр жасаймын. Жақсы. Яғни мінекей нан илеу дегенде үлкен өнер екінің бірінің қолынан келе бермейді. Оны осындай 5 жасар кішкентай құлыншақтың нан илеп тұрғанын көрудің өзі бір ғанибет. Қараңыздаршы, бұған да бір бап керек. Ал өстіп жақсылап тұрып түйіп аламыз, е? Нанды біріктіріп, жұмсартып, сосын оқтаумен жаямыз, е? Оқтаумен илейміз. Жақсы. Иә, ал қанеке? Саманта ханым, Амели, қызыңызға осының бәрін сіз үйреттіңіз ба? Иә, мен тамақ дайындағанда Амели өзі қызығушылық танытады. Келіп өзі сұрайды, мама, мен сізге көмектесуге бола ма деп. Қыз бала болғасын, ол ерте кеші жоқ деп ойлаймын. Әрине. Иә, анаң көмектесіп жіберсін, Амели. Ал, Амели, сонда сенің тағы да қандай өнерің бар? Өлең айтасың, яғни өнерге жақынсың, иә? Иә. Тағы қандай өнерің бар? Тағы жетіген ойнатын. Жеті аспапта ойнайсың, иә? Жақсы, ән айтады, аспапта ойнайды. Аспаз, Амели, және де? Открыткіш. Ашық хаттар, яғни әдемі мерекеге, қуанышқа арналған
қолдан қиып, өзің жасайтын тамаша қол өнерің бар. Е? Е. Мінекей, нанды илеп алдық, енді мінекей оқтау. Амелия, сен осының бәрін жасап алған соң шаршамайсың ба? Жоқ. Осының барлығына қалай уақыт табасың, Амелия? Сенің бір күнің өзі жоспарланған ба, мысалға? Таңертең ұйқыдан тұрамын, сосын сабаққа барып келем, содан кейін қалай? Сосын мен келем, сабағын жасаймын. Кішкентай інімді бағасың. Мен кішкентай інімді бағамын. Жақсы. Мінекей, нанды иледік, оны оқтауладық. Әрі қарай қалай жүреді біздің процесс? Әрі қарай мен формаларымен бастырамын. Жақсы, бастырамыз, иә. Бұған да күш керек. Қараңыздаршы, оңай емес. Кәнекей, ой, қандай әдемі. Мынау ненің суреті шықты? Мынау гүлдің. Ой, әдемі. Енді мен қазанға сүйік майды қоям, жақсылап қыздырамын. Қуырып аламыз ба? Бауырсақ пісірген сияқты, Амели? Иә. Майға өзің пісіресің ба, қорықпайсың ба? Маған ана көмектеседі. Жәрі. Бәлекерді. Дәл осылай бауырсақ сияқты майға салып құрамыз. Жақсы. Тәтті бәліш дайын. Біз қазір тәтті бәліш дайынын әшекелейміз. Әшекелейміз. Қандай? Бұнау не нәрсе сонда? Жетін тәттерер. Бәліштерің әдемі шығыпты. Түрі ұнап тұрмаса ғана бұлай? Иә. Маған да ұнап тұр. Қарақат ханым, сіз осындай бәліш жасай аласыз ба? Абылай, мен енді өтірік айтпай қояйын. Дәл осы бәлішті бүгін Амелидің рецепт бойынша мен жасауға тырысамын және уәде беремін. Мен басқа түрлерін жасау білем, дәл осы бәлішті бүгін осы студиядан Амелиден үйреніп тұрған жайым бар. Түрі тәбет шақыратын, дәмін көрейгенше. Ал олай болса, балапандар келіңдер, бәліш, тәтті бәліш. Абылай, сенен бастасақ, келе қой. Келе қойыңдар, тәтті бәліш алыңдар. Ал, ал. Кереметкен. Ал, ал ас болсын, балалар. Сендерге ұнады ма тәтті бәліш? Дәмі қалай екен? Әмелі дәмді екен. Дәмді екен, е? Келе қой, саған ұнады ма? Иә, Әмелі бәлішім дәмді болыпты. Енді сендер де Әмеліден қарап үйреніп үйде жасайсыңдар ма? Иә. Бәрекелді, жақсы. Мінекей, барша балалардың көңілінен шықты. Тәттіні ұнатады ғой, тәттіге құмар бала деген. Сондықтан, Әмелі, бізде ана мен бала бағдарламасы атынан рахмет айтамыз. Саманда ханым, бұл сіздің еңбегіңіз ғой. Алғысымыз зор. Рахмет. Әмелі, саған рахмет, бәлішің дәмді болыпты. Қазақтың қыздарын бәрі Әмелі сияқты болғанын қалайым. Мінекей, Абылай жігіттің тілегі де тамаша. Рахметімізді айтып,